Ал Сыр өңірінде депошылар бас көтерді. Темір жолдың 200-ден астам жұмысшысы жаңа басшының келуіне наразы. Жаңа дегенде бұл адам бұған дейін осы қызметте 19 жыл отырып, былтыр ғана жұмыстан арызымен кейін жұмыстан қуылған екен, енді амалын тауып қайтадан келе жатыр дейді. Пойыз машинистері әрең құтылған адамға қайтадан бағынышты болудан қорқады. Қызылорда пайдалану локомотив депосы мекемесінің акциясында ине шаншар жер жоқ. Жиылғандар Жылдызбай Мұсаевтың ұжымға басшы болып келуіне қарсылық білдіруде. Себебі оның кезінде айлық аз болып, қосымшалар мен сыйақылар төленбеді дейді машинистер. Бұл қызметте бұған дейін 19 жыл отырған ол бәрін белден басуға дағдыланған көрінеді. Ашынды тойынды пределге келді. Бұлдар ұжымдық арыз тасады қарсы. Комиссия келіп жұмыс істеді Астанадан. Жұмыстан шығарып жүрген бұны. Приказбен. Астана қаласы Есіл ауданының сотының решениесі бұл қайта басай дозыс деп шығарып беріп отыр. Біз оған қарсымыз ол решение. Неше жыл бойы топливан ақшасын төлемей келді, техскор жасамасаң да төленбейді деді. Сөйтсек, оказывается, біздің де көзіміз ашық, көгіреміз ояу, жан жаққа деполарға, командирге барған жігіттер көрген, басқа жақтың бәрінде төленіп жатқан. Бізге келсек, өзі распоряжение шығарған, өзі өкім шығарады. Мынадай жасамасаң да, техскор жасамасаң да, сендерге төленбейді дейді. Неге ол? Ұжымның жиынына қатысқан бұрынғы әрі жаңа басшы болса, өз жұмысшыларына оңайлықпен қызметін босатпайтынын жеткізді. Әріптестеріне өз еріктерімен арыз жазыңдар, не болмаса сайлау өткізіңдер деп талап қойды. Болмаса, міне басшылық отыр, прокурор отыр. Онда депоға басшыны сайлау арқылы тағайындауды шешіңдер. Сайлау болсын. Осыныз ұжымның да Қазақстан темір жолдары тасымалы өкілінің де көңілінен шықпады. Бұл мекемеге жауаптылар алдағы уақытта депошылардың ұсыныс пікірін ескере отырып шешім қабылдайтындарын айтты. ТЖ жүк тасымалы мекемесінің басшылары бар. Мен де осы жиында болған жағдайды айтам. Бізге бір екі күн уақыт беріңіздер. Басшыға егер де жұмысшылар қарсы болатын болса, мен өзім ойлаймын, басшы жұмысшыларын тастап басқа жаққа кету керек. Темір жол басшылығы жиналғандарға осылайша уәде етті. Депошылар жақын арада мәселе оң шешімін таппаса, жұмысты қойып, Астанаға дейін шағымданамыз деп отыр. Жанғали Сқақ, Еуразия 1 арнасы, Қызылорда қаласынан.